Айжанның жылжай ашып, кәсіп бастағанына 2-3 жылдың жүзі болыпты. Жылда ауыл шаруашылық өнімдерін зиянды бунақ денелер мен кенелерден қорғау үшін химиялық заттармен өңдеп отырған. Алайда сол жылдары көкөніс дақылдары аз болғанмен қоймай, сапасы да мәз болмапты. Сондықтан да биыл ғалымдардың ұсынған әдісі биоагенттерді сынап көруге бел байлаған. Работать биометодом для нас оказалось достаточно комфортным. Биоәдіспен жұмыс істеу өте ыңғайлы екен. Омен өңдемей-ақ зиянкестер жоғалып кетті. Болашақта да улы химикаттарды пайдаланбаймын. Бұл біздің қызметкерлеріміздің де, тұтынушыларымыздың да денсаулығына оң әсер ететіне сенімдімін. Мұнда жылжай ақ қанатына қарсы энкарзияны, өсімдік бетіне қарсы афидиусты, өрмекші кененің орнына фитосилиус сынды паразит тоқшарлары мен жыртқыштарын әкелгелі бері өнімде арта түсіпті. Один даже был 800 грамм, представляете, я уже не стала его снимать. Это достаточно крупный. Сонда як биологиялық әдісті жылжайда қолдану таза өнім алуға септігін тигізіп, қоршаған ортаны ластаудан қорғайды, дейді ғалымдар. Өсімдіктерде зиянкестердің саны көбейген сайын, олардың залалы да арта түседі. Сол себепті кейбір жылжай иелері олмен өңдеу жұмыстарын жүргізуге мәжбүр. Ал бұл жылжайда тек биоагенттер ғана қолданылады. Сондықтан да қиярды жұлып алып, олмен өңделмегендіктен тек сүртіп қана жей берсеңіз болады. Қазір ғалымдар биоагенттерді көптеп өсіру технологиясын жетілдіруде. Олар табиғаттағы тоқшарлар мен паразит жыртқыштарын жинап алып зертханада көбейтеді. Сосын жылжайларға ғана емес, дәнді дақылдар мен мақта алқаптарына да таратады. Зертханада өсірілген тоқшарлар зиянкестермен қоректеніп, жұмыртқаларын олардың балан құртына салады. Осылайша өзара көбейеді. Бұл әдіс елімізде кеңес одағы кезінде қолданылыпты. Ол құлаған соң фермерлер дақылдарды тек улы заттармен өңдеуге көшкен. Негізгі зиянкестерімізде жылыжайда кездесетін зиянкестер, олар өрмекші кене, ақ қанаттылар, және де өсімдік биттері. Өсімдік биттерінің неше түрлері бар. Сонда сол 70 түрлі өсімдіктерінің бақша өсімдіктерінің ішіндегі 30 түрін сол жылыжайда өсіріледі. Соларға қарсы біздер өзіміздің жаңағы зертханада өсірілген пайдалы жәндіктерімізді қолданған болатынбыз. Болашақта ғалымдар еліміздің ауыл шаруашылығында тек биологиялық әдіс қолданылатынына сенімді. Олар халық арасында қарапайым аллергиядан бастап қатерлі ісік ауруларына дейін туғызып отырған химиялық өңдеу әдісінің бір жола жойылатындығынан үмітті. Бұдан былай дүкен сөрелерінде биологиялық таза өнімдер пайда болады деп сенейік. Әлия Алмаутова, Рашидин Якупов, Әсет Қондақбаев, Алматы телеарнасы.